Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Нұрди KZ. Короче, достар, жаңа ғана мен видео шығарған болатынмын, иә, тасбақалар аралына келдім деген. Бірақ та, достар, одан кейін бізде оның алдында біраз уақыт бойы видео шықпады. Иә, неге деп ойлайтын шығарсыздар. Себебі менде видео түсіруге де, ютубқа видео салуға да барлығына желание болды. Мен ешқандай ютубта уже ютубтан шаршап кеткен емеспін ешқандай. Мен ютубта видео салғым келеді. Бірақ та, достар, менде менің просто, достар, ютубқа видео салғым келсе де, менде монтаж жасағым келмеді, достар. Монтаж жасағым, менде просто қазір монтаж жасауға желание болмай жүр, просто жасағым келмей жүр монтажды. Біраз не екені білмеймін енді, уже монтаждан жалықтым. Бірақ та, достар, әйтеу бір видео шығардым, бірақ ол монтажсыз. Көріп, өздеріңіз көрсеңіздер болады, монтаж мүлдем жоқ, тіпті превью да жоқ, ештеңкесі жоқ. Иә, достар, бұл енді жаман, әрине, әдемі, жақсы болмайды видео контент. Бірақ та мен, достар, барынша монтаж жасауға тырысамын. Және де, достар, қазір шығатын тағы бір видео бар, соны көріп кетулеріңізді сұраймын. Иә, ол да монтажсыз болады, достар, өйткені просто қазір бір екі күннен кейін или ертең бір монтаж жасап, бір видео түсіремін. Бірақ та бүгін мен монтаж жасамаймын, достар. Иә, достар, және де бүгін қазіргі осы видео аяқталды. Сіздермен бірге мен, Нұрлы KZ. Жақсы, достар, сау болыңыздар.